Осы түріктің сабазы мен сұлуы қосылса, қалың мал бере ме екен, әлде махр бере ме екен, білмеймін де. Әйтеуір қазақтар осы сабазы мен сұлуды қоспақшы өздері. Иә, мұсылманша некелесу тәртібінде не өзгеретінін мамандармен талқылап алатынын біз әрине, әдеттегідей эфирдің тізгінде мен Әлімхан және менің әріптесім Қалымжан Кеншілік. Иә, қалың мал берілсе де, махр берілсе де, оларға бәрібір, оларға әуемен әрлесе болды. Монако бэнд. Қалың мал мен мәхірдің шекті ұғынғанша, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы неке сыйлығына қандай өзгерсеңізді, отбасы құрудың материалдық жауапкершілігі жайлы мың бір түн тарқатады. Ол эстрада мен термені жарастырған әнші, Азия дауысына қатысуға талант емес, танысы жетпей қалған әнші, кімге өкпелі, мың бір түннің жұлдызды қонағы Өмірқұл Айниязов. КМДБ некелесу барысында қызға берілетін неке сыйлығымен қалың малдың шығу төркіні бір дейді. Мұсылманша некелесу тәртібінде не өзгерді? Бұл сұрақтың жауабын білу үшін студиямызға Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы шариғат және пәтуа бөлімінің маманы Медет Құрмашұлы мен отбасы академиясының негізін қалаушы отбасы психологы Ержан Мырзабаевты шақырамыз. Көрілетіңіздер. Қош келдіңіздер. Қош көрдіңіз. Қуаныштымыз. Осындай бір өте бір қызық тақырыпты қозғайын деп жатырмыз. Ол енді қозғамас бұрын алдын ала сұрап алсақ, егер құпия болмаса, махриге сыйлық бердіңіз бе? Бердік. Өтедіңіздер ғой. Иә, өттік. Оның бір шарты бар ма негізі? Бірнеше жыл деген? Енді шарты мүмкіндік болса тезірек берген жақсырақ әлбетте. Бірақ уақыт салып та кейін де берсе болады. Несі оқасы жоқ. А, болады ғой? Иә, болады. Мен әйеліме білдіріп қойын деп едім. Жауабы асырмасын. Ержан Мырза, ал сіз қалың мал бердіңіз бе, әлде махр бердіңіз бе? Екеуін де бердік. Біз Шымкентте екеуін де бергізер. Не берген айтуға бола ма, болмай ма? Айтпай қоямын. Біздің мен жолдасым ақша сұрады. Ақша сұраған 2008 жылы сол кезде өзіне ақшамен бердік. А бірақ бірден берген жоқпыз. Үйлендік, некелестік, біраз уақыт тұрып кейін беру керек болды. Өйткені ол кезде мен мұғалім болып жұмыс істеймін. Бірақ жолдасым сұраған, кішкене көптеу ақша болды, біраз ақша жинау керек болды. Жинап бердіңіз. Енді қараңызшы, бүгін Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тұрмысқа шыққан қызға берілетін қалың мал мен мәһірді біріктірді. Неге біріктірдіңіздер? Жалпы мән-жайын түсіндіріп берсеңіз. Себебі енді әртүрлі қауесет болуы мүмкін, сондықтан бүгін сіздерді шақырып отырмыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Алла тағалаға мақтаулар. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям, Алла тағалаға салауат сәлемдер болсын. Енді жалпы бұл жерде осы мынау мәһір төңірегінде өзі соңғы кезде көп мынау әлеуметтік желілерде көп сондай бір сауалдар өте көп көтеріліп кетті ғой. Негізі бұл енді мәһір жалпы мынау анықтамаларын айтатын болсақ, жалпы мәһір бұл мынау неке қияр уақытында әйел адамның күйеуінен талап қылуға құқылы шариғат бекіткен ақысы. Яғни әйелдің ақысы бұл. Шариғат бекітіп қойған әйелдің ақысы болып есептеледі. Ал енді қалың мал, мысалы біз ол мынау энциклопедияларға қараған уақытта да, қалың малды түсіндірген уақытта қалың мал бұл қазақтың салт дәстүрінде қалыңдыққа берілетін мал дүние деп айтылады. Енді иә, қалың малды осы тұрғысынан қарайтын болсақ, яғни екеуінің несі аттар әртүрлі болғанменен мағыналары бір. Яғни екеуі де қалыңдыққа берілетін нәрсе. Мысалы біздің шариғатымызда мысалы бір нәрсенің атауына емес, оның мағынасына қарап үкім беріледі. Мысалы мәһір деген өз алдына бір атау, қалың мал деген қарайтын болсаңыз өз алдына бір атау. Бірақ екеуінің атауы әртүрлі болғанмен егер қалың малда қызға берілетін болса, ол уақытта ол да сол мәһірдің үкімінде болып, екеуінің де үкімі бір болады. Яғни сол уақытта біз қалың малды мәһірге жатқызсақ болады осы жағынан. Яғни қалың малды қалыңдықтың өзіне бере ме, әлде сол қалыңдықты өсіріп, аялап өсірген ата-анасына бере ме? Иә, мысалы енді
бұл жағы да бар. Мысалы, бізде анау шариғатта айтылады ғой, мысалы, қыз баладан мысалы тұрмысқа шығасың ба деген уақытта көбінесе қыз балалар енді ұялғаннан үндемейді ғой. Сол сияқты мысалы ол қалың малды әкесіне беріліп жатқанда да қыз бала үндемеуі соған разы болғанның белгісі деп алынады. Енді мысалы сол мысалы әкешесі алды дейік. Әкешесі алды, кейін сол қыздың разылығы менен мысалы қызға сол мәхірне жаңа берілген қалың мал дейік, мәхір дейік, соған қызға мал дүниесін алып баратын болса, жиһазын алып баратын болса, жаңағы не дейміз, артынан жаңағы жасауын алып баратын болса, сол уақытта оны мәхірге жатқызсақ болады. Бірақ бұяқта бір қызық нюанс туындап жатыр. Бағана әңгіме басында айтып кеттік. Мәхірді бұл күйеу мен әйел, қыз бен жігіт арасында келісім болғандықтан сен оны үйленгеннен кейін бере аласың. Ал қалма олай істей алмайсың ғой. Мен қыздарымды алып алайын, одан кейін асықпай беремін деген нәрсе бізде болмайды ғой. Сол үкімді бір біріне қарама қайшы түсіп қалады сол кезде. Қалай болады екен? Жоқ, мен жаңа сізге басында мынау мәхірдің анықтамасын айтып өттік қой. Ол неке қиылып жатқанда да беріле береді. Мысалы, ақшасы болған адам болуы мүмкін, неке қиылып жатқанда бірден беруі мүмкін ол. Егер шама жетпейтін болса, ол бара-бара кейіннен де беруі мүмкін. Түсіндіңіз бе? Ол бірден де беріледі. Кейін уақыт өтумен де берілуі мүмкін ол. Яғни қалың малды кейін бере алмайды. Қалың малды кейін бере алмайды. Қалың малды қалыңдықты алардың алдында береді. Солай емес пе? Бұл айналып келгенде бұл дүние тұрғыдан дүние, ал екіншісі бұл салт-дәстүрдің дүниесі. Екеуінің мақсаты екі түрлі сияқты. Олай емес пе? Менің ойымша да солай. Мәхір бұл екі жұп арасында келісім болатын болса, қалың мал бұл екі отбасы арасындағы келісім. Екі жұп арасында келісім. Ата-аналарының арасында. Иә, ата-аналарының арасында. Ата-ана сол қалың малмен көп жағдайларда қыздың жасауын, дүниені жасап, өзіне қайтарып береді. Өзіне қайтарып береді. Ал мәхір, сіз ішінге болмай тұрасыз, уақыт өте келе екеуміз бірге тұрғатымыз ғой, отбасымыз ғой. Жайлап бере береміз деген ол жерде мүмкіндік бар. Содан бөлек, Минет мырза, мынаны айтып өтіңізші, менің өзім осы күнге дейінгі түсінігім бойынша мәхір деген дүниені енді қатты бір білімім жоқ шығар, бірақ дегенмен менің білуімше бұл жерде әйеліне, жұбайына мәхір ретінде алтын бір нәрсе бір дүние беріледі. Құдай сақтасын, алда жалда жолдасына бір нәрсе болып қалған кезде сол ақшаға, сол алтынға уақытша өмір сүре тұру деген мән мағынасы бұндай емес пе? Бір капитал, бір капитал бар. Ол мысалы мынау Құранда да айтады ғой, Алла тағала мынау әйелдеріңе мәхірді шын көңілдеріңмен беріңдер деп келтіреді. Шын көңілдеріңмен беріңдер деп келтіреді. Енді ол мәхірдің аз мөлшері бар, көп мөлшері бар негізі. Аз мөлшері мысалы қазіргі күнде мен бүгін ғана қарадым, бізде мынау алтынмен өлшенеді ғой. 4.25 грамм алтын. Ол уақыт өтуімен мысалы алтында қымбаттап жатыр. Бүгін қарасам шамамен 100 мыңдай екен. Ең азы мәхірдің ең аз мөлшері. Сондықтан ол жаңағындай әйелге ол берілген уақытта бір сый ретінде беріледі ғой, сый. Бірақ ол сый болғанда да міндетті болған сый. Егер күйеуі сол мәхірді бермейтін болса, ол күйеуінің мойнында қарыз болып қалады. Түсінікті ғой енді. Ол қалың малға ауысып кететін болса, оған холодильник алып қойған болсаңыз, бірнәрсе болса өмір сүре алмайды, тұра алмайды ғой. Материал ол өзі мәхір деген нәрсе ол заттай да болуы мүмкін, ақшалай да болуы мүмкін ол. Мысалы көрдіңіз бе? Бұл жерде жауапкершілік туралы айтатын болсақ ше. Жауапкершілік егер қыз бен жігіт үйленіп жатқан кезде жігіт жауапкершілік алып өзіне махыр да алады, иә? Сіз айтқандай. Ал ата-аналар өздері арасында қыз айттырып, қыз берісіп жатқан кезде олар өздері келісіп алады ғой. Басқа сома туралы, мысалы қалың мал туралы. Бұл жерде жауапкершілік жігіттің мойнынан түсіп қалады. Жоқ, мен жаңада тағы айтып өттім, сіздер бір нәрсені дұрыс түсінбей жатқан сияқтысыздар. Мысалы айтып жатырмын ғой. Иә. Мысалы мәхірді айтып жатырмын ғой жаңа. Мысалы ол қыздың атынан әкешесі де қабылдай алады мәхірді. Жаңа қалың малды. Қалың мал егер сол қыздың мысалы әкесі қабылдап алды дейік мысалы, кейін сол қалың малға қыздың разылығымен, қыздың ақысы ғой себебі, қыздың разылығыменен оған мысалы жиһаз жасау алып баратын болса сол несіменен, ол мәхірдің орнына сол уақытта жүреді. Түсіндіңіз ба? Негізі бұл ал егер мысалы өзі алып қалып, егер әкешесі алып қалып қызға еш нәрсе бермейтін болса, ол уақытта болмай қалады ол мәхір. Ержан, сіздің пікіріңіз қандай осы ретінде? Отбасылармен жұмыс істейсіз, көбіне алыс беріс болып жатады, сол үшін ұрыс та болып жатады кейбір кезеңдерде. Бұл алыс берістің ішінде ең маңыздысы екі жастың қалауын, ойын ескеру және бұл бір салт ретінде қалыптасуы.
әйтпесе бір үкім, бір кедергі болатын дүние емес. Сонда тен-тенімен болуы және екі жасқа үйленуге ауыртпалық салмау. Бір жағынан бұл мәхір дейміз ба, қалмал дейміз ба, үйленбестен бұрын осындай бір материалдық мәселенің қозғалуы бір жақсы жағы жігіттің дүние таба алады ма, отбасын асыра алады ма, жауапкершілік алуға дайын ба, соны өлше аласыз. Сен 100 мың теңгені жақта бере алмайтын болсаң, ертең әйел балашағын қалай сыйлайсың, қалай күн көресің деген сияқты. Демек сен білімің жоқ, жұмысың жоқ, кәсібің жоқ, тірлігің жоқ, ішіңмен айналыспай, мен үйленейін деп шығып жатсың. Сонда осындай бір материалдық барьер қою, осыны төлей алатын болсаң, бере алатын болсаң, демек сен есейдің, ержеттің, жауапкершілік аласың, тұрақты табысың бар және отбасыңды асырай аласың. Сосын осы бұл енді бір материалдық барьердің болу осы жағынан пайдалы. Ал кейбір ата-аналар өкінішке орай енді махыр ата-аналар келіп жатса, қалын малды бір барьер ретінде қойды қайтаға. Қызын бермеу үшін, немесе қызын саудалау үшін, қызын көңілі жігітте, жігіттің көңілі қызда разылығын берудің орнына әдейілеп сумманы үлкен қояды. Бай күйеу бала болсын, жағдайы жақсы бірге отбасыларға берейік, әйтеуір үйлене алмасын, әйтеуір құдалардың кішкене қысылсын, үй алсын деген сияқты сол қолданады. Екіншісі, қазір махыр демекші, енді жігіттің жағдайына қарау керек махыр, бірақ кейбір әлеуметтік желіде, кейбір блогерлердің айтуы, әлі күйеу жоқ, жігіт жоқ, уже айтып жатты, мен танысатын, үйленетін жігіт махырға, Астанаға 4 бөлмелі үй беруге дайын болсын. Немесе ұшақ деп. Немесе ұшақ, немесе қымбат көлік мысалға. Ол сіз махырды былай ойыңызға кейін айта алмайсыз. Бір жігітті ұнатқаннан кейін оның жағдайына қарай, оның мүмкіндіктеріне қарай айтасыз. Енді бірақ мынандай түсінік бар ғой, ержан мырза. Ержан мырза, мынандай түсінік бар ғой. Қыз баласы, егер жақсылап мектебін бітірген болса, оның қолында бір емес бірнеше дипломы бар болса, оқыған сайын, тоқыған сайын үстінен миллиондап, үстінен ақша қосыла береді. Біздің қызымыздың қалыңмалы өте үлкен болады, өйткені бұл қыз оқыған, тоқыған шетелден келген деп айтып отырады. Бұл қаншалықты дұрыс? Кішігірім прайс қосында. Қаншалықты дұрыс? Маркетинг. Жалпы дұрыс, мынау мәхір деген нәрсе жалпы бұл күйеу жігіттің жағдайына қаралады негізі. Жағдайына қаралады. Себебі иә, ол мысалы анау бір мынау жігіттің несіне тиетіндей бір көпті болып кетпеу керек ол. Мысалы жігіт шамасы жетпей қалып, ұялып қалатындай ана жерде. Мысалы кейде имамның алдына келеді, екеуі неке қиып жатқан уақытта имам не бересің деген уақытта бірден қыз жаңа сіз айтқан сияқты ұшақ сұрауы мүмкін, немесе 4 комнаталы квартира деуі мүмкін да мысалы. Ол жігіт кейде ұялғаннан ядей салуы да мүмкін ана жерде. Сондықтан негізі кейде біз енді мынау жаңа имамдармен кездесеміз, сондай жас семьялармен кездесеміз. Сонда имамдарға да біз айтатынбыз, сіздер енді неке қиятын имамдар ғой әлбетте. Сол уақытта да сол неке қиярда алдын, сол екі жас мысалы келетін уақытта мәхірді келісіспесін алдын ала. Ана жерде бір ыңғайсыз жағдайға түсіп қалмасын, келісіппесін. Жаңа пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям хадисте бар. Әйелдердің ең жақсысы мәхірі аз болғаны деген. Мәхірі аз болған деген. Себебі ол расында да ол бір жаңағы күйеу жігіттің жағдайы болмайтын болса ол қиналып қалады. Сондықтан ең жақсы. Ата-аналар мынаны ұмытпау керек та мысалға, сіз бастапқыда осы материалдық дүниені қыз жағынан болсын көп сұрайсыз, ата-ана ретінде көп сұрайсыз, жағдайға қарамай әдейілеп көп сұрайсыз. Ол намыстанып, кредит алып, қарызға батып, сол мәхірді төлейді, қалмалды береді. Бірақ ертең сіздің қызыңыз сол жігіттен тұрып, қанша жыл сол кредитті бірге төлейді бәрібір. Онша той жасайды. Онша той жасайды. Ержан мырза, тағы да тойдан бұрын кешірім сұраймын. Тойдан бұрын тағы да мына нәрсе бар ғой. Әке ақысы, сүт анасы, екі ортада жаңағы қыз бен жігіттің арасында қаншама киіт кигізу деген бар. Алыс беріс деген талай дүние беріледі ғой. Алтыннан бастап шапандарға дейін дегендей. Бұның барлығы кәдімгідей былай қарап тұрсаңыз қаржы жағынан өте ауыр. Жігіт жаққа да, қыз жаққа да. Бұл жалпы бұл мәселені дұрыстауға бола ма екен? Бізде қазір жарыс болып кетті ғой. Кімнің қалың малы көп, кімнің махыры көп дегендей. Жарыс болғаннан бұрын мынандай бір мәдениетсіздік байқадым. Қыздың жасауын кәдімгідей Инстаграмнан тікелей эфирден сторис бөліп көрсетіп жатады. Мынандай шуба, мынандай бірлер. Ол бүкіл әлемге не деп көрсетесіз? Ол таза туысқандардың арасында, құдалардың арасында көріп білу үшін жасалынатын нәрсе. Бұл бір мәдениетсіздік. Оның жағдайы бар, келетіні бар, келмейтіні бар. Екінші жағынан салт дәстүр тұрғысынан проблема жоқ деп ойлаймын. Өйткені мысалға біз енді қазақ халқы, тойшыл халық, көпшілік жақсы көретін халық, басқосылу ұнататын халық, бұлардың әрқайсысы бір сылтау. Қалмал, құдалық мысалы, той, одан кейін киіт берейік, одан кейін үтейік, бүйтейік, бұлардың барлығы бір сылтау. Маңыздысы мысалға жағдайы жақсы адам жағдайына қарап
той жасайды, кит береді, ана сүті, әке ақысын береді. Жағдай орташа төмен адам жағдайына қарай. Бірақ осы ритуалдар негізі сақталғаны бұл өзіміздің ұлттық identity, идентичностьті сақтап қалу үшін маңызды деп ойлаймын. Коммуникация керек қой бірінші кезекте. Коммуникация демекші бізге хабарласқан көрермен бар екен, желіге қосайық. Қайырлы түн, тыңдап тұрмыз. Сұрағыңыз болса. Сәлеметсіз бе? Алло. Алло. Сәлеметсіз бе? Иә, тыңдап тұрмыз. Иә, мен мына сұрақ қояйын дегенім. Иә. Тыңдап тұрмыз. Мына мысалға Шымкентте біздің президенті жақсы оқыды 5 миллион деп жатыр. Ол адам саудасына кірмей ме мысалға алғанда? Қызды өсіргеннен кейін ол қыздың жасауын мысалға алғанда ата-анасы дайындау керек қой. Сол жасау үшін 5 миллион сұрайды. Сол дұрыс па? Бұрыс па? Бұл дұрыс емес қой негізі. Бұлайша болғанда адам саудасына байланысты. Адам саудасы деген сөз ғой. Түсінікті. Рахмет. Сұрағыңыз өте қызық сұрақ екен негізі. Әрине бұл адам саудалаватқан сияқты ондай бір прайс қою менің ойымша дұрыс емес. Негізі түптің түбінде ата-аналардың осындай әрекеттерге баруы қыз бен жігіттің келісе алмауынан туындайды. Мен сені жақсы көремін, сен мені жақсы көресің. Сен ата-анаңмен сөйлес, мен ата-анаммен сөйлесем. Ертең бұлар бетпе-бет кездескен кезде осындай бір конфликт, түсініспеушілік, нюанс туындамасын. Келісті ме? Келісті. Бұл жерде қыздың ата-анасына қаншалықты сөз өтеді, жігіттің өз ата-анасына қаншалықты сөз жетеді. Ал мына жерде біз үйленеміз, бірақ ештеңе сөйлеспедік, келіспедік, жағдайымызды түсіндірмедік, ашық түрде әңгімелеспедік, одан кейін барып, сондай болса, ол нәрсе былай алайық деп қызын саудалатқан сияқты көрінеді. Енді қымбатты көрермен, сіздің пікіріңіз қандай? 75-72-22 нөміріне хабарлассаңыздар болады. Бізге шағын ғана үзіліс, одан кейін қайта ораламыз. Ал қымбатты көрермен, өте қызықты тақырып талқылап жатырмыз. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы қалың мал мен мәһірді біріктіріп беруге болады деген жаңа бір пәтуа шығарды. Енді осы турасында мынандай сұрақ туындайды. Бұл пәтуаны шығаруға енді ғалымдардың кеңесі болады, иә? Қанша уақыт ойландыңыздар, толғандыңыздар, қанша ғалым қатысты бұл кеңеске? Және неліктен дәл қазіргі уақытта бұл мәселені көтердіңіздер? Енді жалпы дұрыс айтасыз, бұл осы мәһір мәселесі көп өзі көтеріліп кетті ғой. Жаңағыдай әлеуметтік желілерде де мысалы мынау блогерлер болсын, басқалар болсын, мынау мәһірге үлкен нәрселер сұрап, сондай сұрақтар туындады. Мысалы қалың малды да береміз, мәһірді де береміз бе деген сияқты. Негізі бұл алдынан айтылып жүрген мәселе бұл негізі. Бұл бізде мысалы мынау муфтият тарапынан шыққан дін мен дәстүр деген кітап бар. Осы дін мен дәстүрді ұштастырып жазылған кітап бар. Соның ішінде де жазылған кейін «Бабалар ізімен» деген кітап жазылды бізде. Осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының муфтият баспасы бар, соған шыққан кітап. Ол жерде де осы мәселе жазылған. Кейін енді мысалы бізде осы мынау жалпы қоғамда осы ғұламалар кеңесінде сол мәселе қабылданып, сол жерде шығатын болса, ол салмақты болады. Бізде мынау Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жанынан құрылған ғұламалар кеңесі бар. Ол жерде 19 ғалым бар. Осы Қазақстанға белгілі ағаларымыз, ғалымдарымыз бар. Сол жерде бұл осы мәселе талқыланып, жан жақты қаралып, кейін барып осылай шығарылды бұл мәселе. Осы. Енді мынандай бір қалай айтсақ болады, бұл дұрыс па бұлай айтқан? Иә, әлеуметтік желіде желіде есіп кетті соңғы уақытта. Шамамен қарапайым адамдар бар, 10-15 блогер шығарып айтты. Солар үшін кәдімгідей бір пәтуа шығаратындай дүние ма деген сұрақ қой бұл жерде төркінде. Жоқ, мысалы жаңа сізге айтып отқаным сол ғой. Мен мысалы мынау қалың мал қай уақытта мәһірдің үкімінде болады, қай уақытта болмайды деген сияқты үкім ғой бұл жерде. Жалпы жаңа айтып отырмыз, мынау шариғатымызда мынау бір нәрсенің атауы екі түрлі болуы мүмкін. Қалың мал деген бір атау өзі, мәһір деген бір атау. Бірақ екеуінің де ұғымы бір нәрсе болатын болса, мысалы екеуі де қалыңдыққа берілетін сыйлық ретінде болатын болса, ол уақытта сол қалың малды мәһір деп, мәһірді қалың мал деп атасақ болады. Яғни адамдардың өз еркінде ғой негізі. Пәтуа шықты, нақты осы пәтуаны ұстау керек деген бір заң бар ма негізі? Жоқ, ұстау енді ол мысалы біреуге біз бір пәтуамызды міндеттемейміз ғой. Біз шариғаттың үкімін айтамыз. Мысалы бізге көп түрлі сұрақтар келеді, мысалы қалың мал мәһірге жата ма жатпай ма деген сияқты сұрақтар келеді. Сол уақытта біз осындай уақытта қалың мал мәһірдің үкімінде болады, мынандай уақытта мәһірдің үкімінде болмайды деп біз осылай жауап береміз. Түсінікті. Мырзалар, дәл қазір бізде арнайы пікірлердің бәрін жазып алдық, соны көріп алайық. Көрермен халық қалай қабылдады екен? Бұл сұрақ
Қалың мал мен махырды біріктіруге қалай қарайсыздар? Қалың мал мен махырды? Толшы. Жалпы болады ә, біріктіруге. Дұрыс ой негізі. Жо, екеу екі түрлі. Екеу, ол қазақ салты бойынша екеу екі түрлі нәрсе бар. Қалың мал бөлек, махыр бөлек. Айырмашылық бар ма, жоқ па? Жағдайға қарай шығар мүмкін. Жалпы қарсымын. Махырға да, қалың малға да. Ешқайсын қолдамаймын. Екеуінің айырмашылығы жоқ сияқты ма? Енді ол ежелгі заманның нелері ғой, оған қарсымын қазір, әрине. Күйеу баланың жағдайында қарау керек. Қазіргі жастар қалай құда түсініп отырғанда көп сұрайды. А қандай жағдай ода, олар даже ойламайды. Міне, қыз қанша халық бар, сонша пікір бар деп. Енді қыздың көзі қызылда деп айтамыз. Қыз баласы әрдайым бір қымбат, әдемі нәрсеге қызығады ғой. Егер осылай махырдың кезінде немесе екеуі бірге қанша дайындалып келсе де қыз баласы қымбат нәрсе сұрап қалса, ол кезде одан кейін жігіт ол сөзінен жарайды, мен сені түсіндім, жарайды, иә деп айтады ғой. Сол жерде отырып өзіңіз айтқанда ұялғаннан айту мүмкін. Ал кейін келіп екеуі басқаша келісіп алу керек па? Мысалы, иә, ол мысалы жаңа айтып өттік, біз анықтама бергенде айттық қой. Бұл махыр деген қыздың ақысы. Қыздың ақысы яғни. Мысалы, сіз маған қарыз болсаңыз, мен сізге қарызымды кештім дейтін болсам, қарыз кешіріледі. Сол сияқты махыр белгіленгеннен кейін ерлі зайыптылар, мысалы, әйелі күйеуінің жағдайына қарап, сен маған махыр бермей-ақ қой десе, себебі ақысы ғой. Махыр күйеуінің мойнынан түседі. Немесе иә деп алып, кейін отказ алуға болады ма? Иә, мысалы, иә, белгіленді, неке қиярда белгіленді. Жақсы ой екен. Кейіннен біраздан кейін мысалы уақыт өтіп екеуі тұрып жатыр, сосын айтты, сен маған махырды бермей ақ қой дейтін болса, жағдайына қарап махыр күйеуінің мойнынан түседі. Немесе екеуі келісе отырып махырды басқа нәрсеге ауыстырса болады. Дұрыс екен, мен бұны не үшін сұрадым? Дінде енді барлығы ыңғайластырылған ғой, деген адамға ыңғайлы қылып жазылған. Бірақ дегенмен расымен де қараңыздаршы, әлеуметтік желі деп айтып жатырмыз, түрлі видеоларды көрдік, осы имамның алдында тұрып кетіп қалады күйеу жігіт мысалы. Ол жерде сондай бір-екі видео болды, ондай мәселе де бар шығар, біз білмейтін де дүниелер бар шығар. Енді Ержан мырза, психолог ретінде айтыңызшы, қалай әсер етеді махыр таңдау, жалпы осындай бір қалың мал беруіміз керек, діни нормалар бар, дәстүрлі нормаларымыз бар, бір-бір екі жас бір-бірін жақсы көріп, бір-бірін сүйіп қосылды ғой. Енді алғашқы қадам жасап жатыр, бірақ дегенмен жаңағыдай дүниелер бар да бізде. Ананы беру керек, мынаны беру керек, мынау міндетті деген секілді. Ары қарай жақсы отбасы болып кетуіне қалай әсер етуі мүмкін? Он жағынан әсер етеді деп ойлаймын. Өйткені қыз бен жігіт тек қана эмоционалды тұрғыдан бір бірін сүйіп отбасы құрайын деп жатыр ма, немесе саналы түрде отбасы құрайын деп жатыр ма? Екі түрлі нәрсе. Эмоционалды тұрғыда үйленетін болсақ, біз батыстағылар сияқты бүгін үйленіп бір айдан кейін ажырасып кетуіміз мүмкін. Бірақ саналы түрде болатын болсақ, бұның бір жауапкершілік, бұның бір рәсім, бұның бір жолы, жорағасы, салты бар екенін білеміз. Бұл саналы адамдардың әрекеті. Мен қыздың міндетті түрде ата-анасының алдынан өту керек. Күйеу бала кім? Болашақ келін жігіттің ата-анасын танысу керек. Қай елдің қызын алып жатсын, бізде ертең құдалар бір-бірін көріседі, араласады, бір-бірімізді білуіміз керек. Осының барлығын реттеу үшін біздің халқымыздың осындай керемет салттары, дәстүрлері бар. Сондықтан эмоционалды үйлену мен саналы үйленудің арасындағы айырмашылықты осы әрекеттер белгілейді деп ойлаймын. Түсінікті. Ал негізі осылай екеуі бірге келісіп алса да үйленсе де артынша ажырасып кетіп жатады ғой кейде. Сол кезде махырды, қалың малды қайтарып ала ма? Жоқ, жалпы енді бұл махыр белгіленіп қызға берілгеннен кейін енді бір себептермен енді ажырасып жатқан жағдайда махыр ол қыздың иелігінде қалады. Себебі ол қызға берілгеннен кейін қыздың иелігінде қалады негізі. Ал кейбір адамдар былай күштеп қинап қайтар деп арыз жазып қалың малды дейін қайтарып жатады. Ол күнә ма, сонда не болады ол? Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, бұл күйеуінің әйеліне беретін несі дедік қой жаңағы, ақысы дедік қой. Сол себептен бермеген жағдайда ол мойнында қарыз болып қалады. Жоқ, бермеген емес, берді, ажырасты, енді қайтып алса болады ма? Енді ақырында ешкі тыңдаңыз. Енді ол тартып алып, әлбетте күнә болады ол уақытта, себебі біреудің ақысы ғой ол. Болды, үйленіп қойды ғой, ерке үйленіп қойды, одан кейін ажырасты. Ол бөлек мәселе бұл жерде. Рахмет көп-көп уақыт бөліп келгендеріңізге. Енді қымбатты көрермен, Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасы пәтуа шығарды, қалың мал мен махырге қатысты. Дегенмен
Бұл сіздердің еріктеріңізде, қалай бергілеріңіз келеді, қалай алғыларыңыз келеді, оны өз ара екі отбасы болып, екі жақ болып, өздеріңіз шешесіздер деген дүние ғой қымбатты көрермен. Түпкі ой осындай болып тұр негізі. Қандай жағдай болмасын, ең бастысы екі жастың бақытты бірге ғұмыр сүруі. Ең маңыздысы. Рахмет сіздерге. Сіздерге рахмет. Сау болыңыздар.